Бірінші Қарағанды телеарнасының эфирінде ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков, армысыздар. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Шахтинск шахарында табысын жасырды деп әлеуметтік көмектен қағылған көпбалалы ана сотта жеңіп шықты. Әлеуметтік бағдарламалар бөлімі Нұрсұлу Алқайдарованың еш кінәсі жоқ екеніне көз жеткізді. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті тәрбиелеу енді балабақшадан басталады. Елімізде алғаш рет қолға алынған «Адал бөбек» жобасы аймағымызда іске қосылмақ. 17-ші қазан күні облысымызда жауын шашын тұман көктайғақ күтілуде. Алдағы уақытта облыс аумағындағы ауа райы жөнінде арнамыздың тілшілеріне «Қазгидромет» мамандар айтып берді. Шахтинск шахарында табысын жасырды деп әлеуметтік көмектен қағылған көпбалалы ана сотта жеңіп шықты. Әлеуметтік бағдарламалар бөлімі Нұрсұлу Алқайдарованың еш кінәсі жоқ екеніне көз жеткізіп, сотқа түсірген арызын қайтарып алды. Енді 5 күннің ішінде шешім күшіне еніп, атаулы әлеуметтік жәрдемақы қайта тағайындалады. Сот айтылған негізінде ұйғарды. Талап қойшы Шахтинск қаласының жұмыспен қамту орталығы және әлеуметтік бағдарламалар жауапкер Алқайдарова Нұрсұлу Қартаянаға қатысты сумманы өндіріп тұрылы талапы қою арызды қараусыз қалдырсын. Нұрсұлу Алқайдарованың қуанышында шек жоқ. Бір ай бойы сот пен әкімдіктің арасында жүгіргенім зая кетпеді, дейді әйел. Мектепте от жағушы болып жұмыс істейтін жолдасының ай сайынғы зейнетақысы тиісті жалақысынан асып, әлеуметтік бағдарламалар бөлімі табысын жасырды деп сотқа берген еді. Бірақ тексеру жүргізілгеннен кейін бәрі өз орнына келді. Мәселе есеп бөлімі зейнетақыны дұрыс аудармауынан шығып отыр. Техникалық ақауларға байланысты зейнетақыны жүктемей алған, ақыры мәліметтер базасы артық ақша көрсеткен. Оны соны мен өзім түсінген жоқ, өйткені анық танысқан жоқпын, просто мен адвокатым өзі қарастырды. Сонымен оқшын жаңағы мені фамилиям тұр, и бірақ мені қолым тұрған жоқ болды. Ал енді ол қалай жабыл күйіл қалған, білмеймін. Енді ары қарай даже бару керек па, бару керек жоқ па, енді тағы да қорқынышты болды. Даже барсам қалады ма тарты. Ол аздай тексеріс барысында құжаттарға Нұрсұлу Алқайдарованың орнына бөтен адамның қолы қойылғаны да белгілі болды. Бірақ ол бойынша бүгінгі сот отырысында сөз болған жоқ. Оның үстіне ары қарай дауласуға Нұрсұлу мұршасы келмейтінін айтады. Ал көп балалы ананың құқығын қорғаған адвокат соттан жеңгеніне бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің көмегі зор деп отыр. Сіздерге рахмет деп айтам, өйткені сіздердің арқасында осы бұқаралық ақпарат құралдарының арқасында телевидениеден көргеннен кейін осы жағдайды, содан кейін азаматтық совет кеңесі ретінде біз кірістік қорғауға. Ал бұған дейін айтылған тағы екі көпбалалы ананың ісі сотқа әлі жетпепті. Анығы Қарағанды облысы бойынша табысын жасырғаны үшін атаулы әлеуметтік көмектің ақшасын қайтару жөнінде сот шешімі тағы үш адамға қатысты шыққан. Мирамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағанды облысында миллиардтаған теңге игерілмей қалды. Өңір әкімдері тұрғындардың тұрмысын түзеуге деп бюджеттен бөлінген қыруар қаржыны тиімді жұмсай алмаған. Енді 1,3 миллиард теңге бос жатыр. Бұл туралы аппараттық жиында қаржы басқармасының басшысы мәлімдеді. Осы аптадағы кезекті аппараттық жиында күн тәртібіндегі негізгі тақырыптардың бірі бюджеттің игерілуі болды. Жылдың аяқталуына 3 ай қалғанда республикалық бюджеттен бөлінген қыруар ақша жаратылмаған. Қарағандының өзінде 136 миллион теңге игерілмей тұр. Жүзеге асырылмаған қаржы көлемі бойынша көш басында Сәтбаев қаласы. Шаһар билігі 511 миллион теңгені тиісті мақсатқа жұмсап үлгермеген. Қаражалға бөлінген 60 миллион теңгені енді облыстық бюджет қайтарып алмақ. По субъективным причинам неосвоение составило 1,3 миллиарда тенге. Бүгінгі күнге дейін аймақтың 7 өңірінде жалпы сомасы 1,3 миллиард теңге игерілмей қалған. Жылдың аяқталуына 3 ай ғана қалды. Сондықтан республикалық бюджеттен бөлінген қаражатты тиімді жұмсап, барлығын толығымен игеруге тырысыңыздар.
Облыс әкімі Женіс Қасымбек аудан мен қала әкімдеріне ширақтық таныту қажеттігін ескертті. Өз кезегінде шенеуніктер игерілмеген қаражаттың барлығын қарашайына дейін қалыпқа келтіретін айтып сендірді. Келесі мәселе 9 айдағы әлеуметтік экономикалық даму қорытындысы болды. Жалпы облыста инвестиция тарту 1,8 есеге артқан. Тау-кен өнеркәсібінде өнім көлемі 12,8%-ға көбейді. Өткен жылмен салыстырғанда тұрғын үй құрылысы 3,2%-ға өскен, ал жұмыссыздық деңгейі 4,4%-ға төмендеді. Произведено промышленной продукции на 1 триллион. Негізгі көрсеткіштер өсті. Өнеркәсіп өнімі 1 триллион 916 миллиард теңгеге өндірілді. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 0,9%-ға жоғары. Өндеу саласында түсті металлургия, фармацевтикада, азық түлік өндірісінде де өсім байқалады. Жалпы өсімге қарамастан облыстың 6 аймағында теріс үрдіс байқалады. Солардың бірі Теміртау қаласы. Өндірістің төмендеуіне металлургиялық зауытта өткен жылдың күз айында болған ірі апат себеп болған. На сегодня комбинат работает стабильно. Бүгінгі күні апатқа қарамастан комбинат тұрақты түрде жұмыс жасап тұр. Бір айда 300 тонна болат өндіруде. Қараша мен желтоқсан айларында қосымша резерв бар. Жалпы 11 айдың ішінде көлем 3-4%-ға артады деген сенім бар. Аймақ басшысы Женіс Қасымбек өнде өнеркәсімдегі жағдайды ерекше бақылауда ұстауды, сондай-ақ инвестиция тартуды тапсырды. Айжарқын Сисен, Жасал Мақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал қаламыздағы Жұлдызыр аллеясы жаңа есіммен толықты. Қазақстанның халық әртісі пианист Жәния Әубәкірованың аты жұлдызы тақтаға алтын әріптермен жазылып, арнайы сертификат табысталды. Өнер иесінің құрметіне арналған шығармашылық кеш Шымылдағы Шалқыма концерт залында түрілді. Мерекелік шараға аймақ басшысы Женіс Қасымбек те қатысты. Қазақстан Республикасының халық артисі Жәния Әубәкірованың есімі дүниежүзілік музыка сүйер қауымына кеңінен танымал. Ол шығармашылық еңбек жолында Қазақстан мемлекеттік сыйлығымен, Францияның өнер және әдебиетінің орденімен, Қазақстан мен Ресей арасындағы достықты бекіткен үшін 2-ші Екатерина атындағы 2-ші дәрежелі орденімен марапатталған. Жұлдызды белгінің ашылу аясында Шалқыма концерт залында симфония оркестрінің қатысуымен Жәния Әубәкірованың шығармашылық кеші және құрмет кітабына жұлдыздың есімін енгізу мерекелік рәсімі өтті. Жәния ханымды аймақ басшысы Женіс Қасымбек арнайы құттықтады. Он 12 жыл қатарынан жұлдыздар аллеясында еліміздің атақты өнер майталмандарының атынан жұлдызды тақта ашу өртісі жалғасын тауып келеді. Бүгін біз Қазақстан Республикасының халық әртісі, шебер пианист, тамаша педагог Жәния Әубәкіроваға арналған даңқ жұлдызын ашамыз. Барлықтарыңызға мәлім, Жәния ханымның әкесі Қарағанды облысының тумасы, ол өзі де шет ауданының құрметті азаматы. Жәния Яхияқызын шын жүректен құттықтаймын. Жәния Әубәкірованың еліміздің мәдениет саласына сіңірген еңбегі орасан дейді қарағандылықтар. Айта кетейік, бұл саябақтағы осымен 10-шы тақта. Бұған дейін дәл осы жерде Бибігүл Төлегеноваға, Роза Рымбаева, Қайрат Байбосынов, Ескендір Хасанғалиевке және атаңызға айналған Дос Мұқасан тобына құрмет белгісі қойылған болатын. Арқа жері осылай құрметтеп жатқанына Жәния Әубәкірова дән риза. Мен енді бақытты деп өзімді санаймын. Қобалжып тұрмын. Бүгін жақсы көретін қарағандықтармен кездестім, оларға концерт қойдым. Олар менді қолдайды. Әр қашан мен келген соң Қарағандыда сондай жақсы жылы кездесу бола береді. Жәния Әубәкірова арқа жеріне жасаған сапарында Тәттімбет атындағы Қарағанды өнер колледжінің жастарына шеберлік сабағын өткізген екен. Мұнымен қоса екі жоғарғы оқу орнында студенттермен кездесіп, өзінің жаңа кітабының тұсауын кескен. Ал арнайы ұйымдастырылған салтанатты шара соңы арқа өнерпаздарының дайындаған концерттік бағдарламасына ұласып, мерекелік отшашумен аяқталды. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Не жаман, не жақсы. Сыбайлы жемқорлыққа қарсы мәдениетті тәрбиелеу енді балабақшадан басталады. Сарыарқа адалдық алаңы бағдарламасы аясында мектеп жасына дейінгі балаларға арналған адал бөбек жобасы іске қосылды.
Ес білгелі мақтағыз бен мысық Аладдин секілді ертегілермен таныспай өскен бала жоқ шығар. Енді бүгінгі аңыз мазмұны мен мақсаты бұрынғыдан сәл өзгерек болмақ. Яғни бұл ертегілер басқа қырынан танылады. Балабақша тәрбиеленушілері бұдан бұлай әдеби кітаптар, ойындар, квест және түрлі шаралар арқылы өздерінің құқықтары мен міндеттерін үйрене бастайды. 4-6 жас аралығындағы бүлдіршіндер үшін жемқорлық түсінігі тым күрделі деп ойлап отырған боларсыздар. Бірақ мамандар шенеуніктің кім және немен айналысатын олар тез ұғынып алатыны сенімді. Процесс правового воспитания дошкольников. Мектепке дейінгі ұйымдардың жағдайында мектеп жасына дейінгі балаларды құқықтық тәрбиелеу процесі келесі жағдайларда тиімді болады. Бұл азаматтылыққа негізделген құқықтық тәрбие бойынша жүйелі жұмыс, құқықтық тәрбие бойынша әртүрлі формалар мен әдістерді қолдану және балабақша мен отбасының бірлескен жұмысы. Осы жобаның аясында біз балалардан жемқорлық дегенді қаншалықты түсінетіндігі туралы сұрап білдік. Барлығы да шама шарқы келгенше жауап берді. Құрық жасауға болмайды, өтірік айтуға болмайды, аудалуға болмайды, жанасыз айтуға болмайды. Жемқорлық бір ол ешкімге бермейді и алмайды. Мен біреуге жақсы жасайым, бірақ ақша алмаймын. Жемқор деген бұл заман зат. Ол затынды ешкімге беруге болмайды. Елімізде алғаш рет қолға алынған Адал Бөбек жобасы 3 жылда жүзеге асырылады. Биыл балаларды құқықтық тәрбиелеуге шаһардағы 5 бөбек жайғана қатысады. Қазір білім бөлу қажетті оқу құралдары мен балаларға арналған жарқын буклеттер және кітаптар дайындауда. Әрине, бұл жұмыс отбасы мен тәрбиешілердің бірлескен күш-жігері арқасында ғана тиімді болмақ. Как вы понимаете, все, что будет сформировано в дошкольном возрасте, даст хороший результат. Өздеріңіз білесіздер, мектепке дейінгі жаста қалыптасқанның бәрі жақсы нәтиже береді. Тек қазір ғана мұндай бағдарламалар нақты, жобаланған және ғылыми негізге ие. Тәжірибесі мол педагогтар отбасымен бірлесіп, жұмыс жасаса жақсы нәтижеге қол жеткіземіз. Келесі жылды мамыр айының соңына қарай білім бөлімі пилоттық жобаны нәтижесі бойынша дөңгелек үстел өткізбекші. Онда қатысушылар бағдарлама жетістіктерін талқылап, қажетті түзетулер енгізбек ниетте. Ал жаңа оқу жылынан бастап шаһар балалары құқықтық білім алады. Болашақта бұл мектептерде де кеңінен қолданылмақ. Айжарқын Сейсен, Аманқожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал 17-ші қазан күні облысымызда жаңбыр аралас қар жауады деп күтілуде. Ұзақ мерзімді болжамға сәйкес қазан айында жауын шашын тұман көктайғақ екпіні 15-20 метр секундқа дейін жетіп, жайлы күн райы жиі алмасып отырады. Батыс Сібір және солтүстік Қазақстан аумағынан жылжитын циклонның ықпалынан республиканың көптеген облыстарында жаңбыр аралас жабысқа қар жауады. Алдағы уақытта аймағымыздағы ауа райы жөнінде арнамыздың тілшілеріне қазгидромет мамандары айтып берді. Соответственно, с этим связаны выпадение осадков и усиление ветра, местами порывы 15-20 метров в секунду. Также с приходом холодных воздушных масс мы наблюдаем понижение температуры и днем, и ночью. Синоптиктердің болжамынша өңірде ауа ағындардың өтуіне байланысты құбылмалы күн райы күтіледі. Облыстың басым бөлігінде жаңбыр, кей жерлерде тіпті нөсер жауады. Жел күшейеді, тек батыста және оңтүстікте жауын шашынсыз ауа райы болжанып отыр. На данный момент область... Батыс Сібір және солтүстік Қазақстан аумағынан жылжитын циклонның ықпалы әсер етеді. Облысымызда желдің екпіні 15-20 метр секундында болады. Салқын ауалық масса күтіледі. Ауа температурасы төмендейді деп болжанып отыр. Бүгін ауа бағаны түнде 7 градустық жылылықты көрсетіп тұр. Сондай-ақ 17-ші қазанда жауын шашын тұман көктайғақ күтіледі. Бұл әсіресе облысымыздың солтүстігінде ерекше білінеді. Ветер северо-западный с переходом на юго-западный 9. Солтүстік батыстан оңтүстік батысқа секундына 9-14 метр, солтүстік орталықта 15-20 метр жылдамдықпен жел соғады. Түнде ауа температурасы төмендейді. Плюс 3, плюс 5, күндіз плюс 0, плюс 5. Оңтүстікте плюс 8 болады. 18-ші қазан жауын шашынсыз, бірақ тұманды. Түнде ауа температурасы минус 2, минус 7 градус салқын болады. Күндіз керісінше плюс 5, плюс 10 градусқа жылы болады. Оңтүстік батыста плюс 13 жылы. Қазгидрометтің ақпаратынша алдағы күндері жауын шашын күтіледі. Тұман түсіп, салқын ауа температурасы сақталады. Айнұр Шалғынбай, Сергей Высоков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Ал қарағандылық ару бокстан өткен әлем чемпионатында қола жүлде жеңіп алды. 64 келі салмақ дәрежесінде сынға түскен Милана Сафронова байрақты бәсекеде 3 кездесу өткізген. Ресей елінде өткен додадан жүлдемен оралған жерлесіміз бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдерімен кездесті. Милана Сафронова, Казахстан. Милана Сафронова қыздар арасында қазақстандық нөмір бірінші былғары қолғап шебері. Ол үлкен спортқа осыдан 10 жыл бұрын келген. Сол уақыт аралығында Милана бірнеше додада топ жарып үлгерді. Атап өту керек, Ресей елінде өткен әлем біріншілігі қарағандылық арудың алғашқы халықаралық жарысы екен. 28 жастағы спортшы бұл бәсекеде 3 кездесу өткізіп, қола медальға қол жеткізген. Қазіргі таңда Сафронова әлемдік рейтингте 3-ші орында тұр. Жарыс өте тартысты өтті. Көптеген мемлекеттен мықты спортшылар жиналды. Менің салмағымда әлемдік рейтингте көш бастап тұрған спортшылар болды. Бірақ ол менің жүлделі орынға қол жеткізуіме ешқандай кедергі келтірген жоқ. Бұл әлі басы ғана деп ойлаймын. Өйткені менің спорттық мансабым ендігі ғана басталып жатыр. Әлі талай додада жеңіске жететініме сенімдімін. Әлем чемпионатында жерлесіміз алғашқы кездесуін африкалық спортшыға қарсы өткізген. Бойы ұзын ару мен жұдырықты үйістіру қарағандылық боксшыға оңай болмаған. Бірақ соған қарамастан Милана өз дегенін жасап жеңіске жетіп отыр. Ал екінші кездесуінде болгариялық былғары қолғап шеберін тізе бүктірді. Тек үшінші тартыста ғана италиялық аруға есе жіберіп алды. Не получилось, потому что... Мен Миланамен бірге осы жолғы жарысқа бара алмадым, бірақ үнемі онымен байланыста болдым. Қолымнан келгенше ақылымды айтып, кеңесімді беріп отырдым. Оның осы жолғы жеткен жетістігіне мен ризамын. Әлемдік рейтингте топ бастап тұрған спортшылардың арасынан сытылып шығып, үшінші орынға қол жеткізу оңай емес. Әлем чемпионатынан жүлдемен оралған Милана енді бір апта демалып алып, әрі қарай жаттығуын жалғастырады. Жерлесіміздің ендігі мақсаты лицензиялық іріктеу додасында топ жарып, олимпиадаға жолдама алу. Естеріңізге сала кетейік, лицензиялық турнир келер жылдың ақпан айында Қытай елінде өтеді. Айдар Дәуренұлы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі айтарымыз осы. Егер де қандай да бір қызықты ақпаратпен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефоны бойынша хабарласуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.